Біздің арнамызға жазылып, лайк басуды ұмытпа. Абай Құнанбайұлы: Әсемпаз болма әрнеге. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан. Сен де бір кірпіш дүниеге, етігін тап та бар қалан. Қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға. Әділет, шапқат кімде бар, сол жарасар туғанға. Бастапқы екеу соңғысыз біте қалса қазаққа. Алдың жалын, артың мұз, барар едің қай жаққа? Пайданы көрсең бас ұрып, мақтанды іздеп қайғы алма. Мініңді ұрлап жасырып, майданға түспей бәйге алма. Өзіңде бармен көзге ұрып, артылам деме өзгеден. Күндестігін қоздырып, азапқа қалма езбеден. Ақырын жүріп анық бас, еңбегің кетпес далаға. Ұстаздық қылған жалықпас, үйретуден балаға. Біздің арнамызға жазылып, лайк басуды ұмытпа.